Елордада бүгін ғалымдар мен кәсіпкерлер арасында кездесу өтті. Ғылым қоры ұйымдастырған шараның мақсаты ғалымдардың өнертабысын кәсіпкерлерге ұсынып, оны қаржыландыру. Төртінші мәрте жүзеге асырылған жобаға 8 ғалым, 50-ден аса кәсіпкер қатысты. Арнайы бизнес пен ғылым өкілдеріне арналған диалог алаңы. Бүгінгі технология институтында біз 30 жобадан іріктеліп алынған 8 ғылыми жобаның нәтижесін бизнес өкілдерінің алдында ұсынайын деп отырмыз. Өнім ойлап тапқан өнертапқыштар 3 минут ішінде бизнес өкілдеріне жобасын қорғап шығу керек. Пайдаланылған өсімдік майларын экологиялық тазарту, өртті сөндіру, стрейкерлерін жасау технологиясы, Space 3D индустриялық принтер, теңдестірілген құрамы бар функционалды сары май жобалары таныстырылды. Мақсатымыз көрсеткен қандай бізде жетістіктер бар. Қазір білесіздер, ковидтен кейін бәрі адамдар ойлана бастады. Қалай иммунитетті көтеру үшін. Иммунитетті көтеріп сақтау себебі ол тамақ арқасында. Қазіргі біз істеген тағамдар бәрі соған шешуге направлен.